Сәлеметсіздер ме? Сіздер мен психолог Назигүл Абылқас қызы. Бүгінгі тақырыбымыз ене мен келіннің қарым-қатынасы. Ене мен келіннің өз ара түсінісе алмауына не себеп болады? Олар қандай қателіктер жіберіп жатады? Психология тұрғысында бұл қандай мәселе? Психология тұрғысында бұл екі әйелдің бір еркекке таласуы. Баласын жақсы көрмейтін ана болмайды ғой. Кейбір әйелдер ұлы үшін өмір сүріп жатады. Сондай аналар ұлын өте қызғанады. Күйеуі мамалап, анасының кеңесіне тәуелді болып тұрса, әйел адамда қызғаныш пайда болады. Жақсы жерге келген келін келін, жаман жерге келген келін келсап. Келіннің келсап болмай, келін болып қалыптасуына, бірінші жан-жарының сыйластығы, екінші қайын-ененің тәлім-тәрбиесіне байланысты. Жаңа отбасына келген келіншек, отбасы мүшелерімен тіл табысып кету өте қиын. Әсіресе, енесімен тіл табысып кету үлкен сын. Жас келіннің даналығынан балалығы басым. Келін түсірген әр әйел осыны түсінуі керек. Олардың өзінің келін болғанын ұмытпауы қажет. Келінін қызындай қабылдап, еркелетіп отыруы керек. Аналардың ұстамды, байсалды, ақылды, ашуын тежей білуі абзал. Жалғыз қолдан сарт еткен дыбыс шықпайды ғой. Отбасының берекелігі екі жақтағы сыйластықтың нәтижесі. Келін жақсы болсын десеңіз, келініңе келін бол деген сөз бар. Келініңізді үйретемін десеңіз, бар шаруаны мойнына артып қоймай, бірге жүріп үйрете біліңіз. Үйрете білсеңіз, үйлесім мен сыйластық ешқайда қашпайды. Жас келінге кеңес. Келіні жақсының керегесі алтын. Басқа бір отбасын табалдырғын аттап, сол үйдің түтінін түтетуді мақсат еткен келін, ата-анасының алдындағы еркелігін тастап, сол отбасының тәрбиесіне, өмір заңдылығына көне білуі керек. Келін өзінің ене алдындағы шәкірт екенін мойындап, үлкенге құрмет көрсете білген абзал. Дәмді ас, үй тазалығы, әуделеттің татулығы, туыстық қарым-қатынас сіздің сол кісілерге деген адалдығыңыздың, қызметіңіздің нәтижесі. Өз дәулетіңізді жаманатқа қалдырмай, шыдамды бола білу қажет. Енеңіз сіздің махаббатыңыздың анасы. Ол еріңізді 9 ай көтеріп, 20 жыл бақты, өсірді, оқытты, тәрбиеледі. Ене мен келіннің татулығы ер жігітке де байланысты. Ақылды жігіт анасының әйелінің көңілін тауып, меріміне бөленеді. Сыйластықтың сыры адамдардың бір-біріне жақсы көзбен қарап, жақсы жағын көре білу. Нені көргің келсе, соны көресің. Тырнағасына кір іздеген адам таппай қоймайды. Өйткені кемшілігі жоқ адам жоқ. 5 күндік мына өмірде ата-анамыздың ризашылығына батасын алу біздің парызымыз. Баталы құл арымас, батасыз құл жарымас деген. Әр қашанда отбасымызбен бақытты болып, бақыт құшағына бөлену біздің өзіміздің қолымызда. Сондықтан бақытты болуға тырысайық. Сау саламатта болыңыздар. Келесі кездесуде айтылатын тақырыбымыз бақытты отбасының құпиясы.